Ассалаумалейкум баспана каналының оқырмандары. Бүгін бізде тағы бір үй Алты ауданында орналасқан Шаңырақ бірінші. Мынау басты көше Өтемісұлы көшесі. Былай қарай бағытта Барахолка. Және мына бағытта қалаға қарай барады Алты ауданның әкімшілігі. Және осы көшеге келе жатқанда жолдың оң жағында мына үйді сіздермен таныстырамын. Осы главный көше Өтемісұлы көшесі. Бұл бағытта автобустар жүреді 133, 45. 45-тің конечныйы осында. Мына үй сатылады 285 квадрат. Оны сотып жерге кішігірім киоск ашып жасасаңыздар болады. Жолдың бойында жақсы жерде орналасқан. Алыс кетпеңіздер, видеоны соңына дейін қараңыздар. Үйге былай кірген кезде мына жағында хоста бар, квартиранты бар. Үйдің өзі міне. Мына жағында даладағы туалет. Ортасы. Есігін алып брусчатка салған. Квартиранттың ходы. Мына жағында баня бар дейді. Толықтай центральный канализациясы орналасқан. Үй 2 қабатты. Және үйдің артында времянка бар дейді. Мына жағынан топқа кіреді. Мына жағында балкон. Есігін времянкасы. Және үймен көрші үйдің арақашықтығы 1 метр. Мына үйден мына үйге өтетін жол бар екен. Үйдің сырты қапталыпты. Пластикпен орналасқан. Келесі көрші жартылай қоршалған. Су ағарына дейін бар. Аз жүрген. 2 үй. Мына жағынан да кіресіздер, мына жағынан да кіресіздер. Алдында тағы бір үй бар екен. 80 квадраттай. Времянка кіргізсеңіздер болады. Үйге кірген бойда холл бар. 2-ші қабатқа көтерілетін лестницасы. Оң жағыңызға бұрылсаңыздар санузелі бар. Және солға қарай бұрылсаңыздар кухнясы бар, биіктігі 2,8. Жарық екен кухнясы. Кухонный мебелі. Пол кафель. Теплый пол. Және соған қарама-қарсы қол болып есептеледі.
Бұл да холы үлкен, кеңген. Төбесі гипсокартон. Және былай қарай бұрылсаңыздар, топпеге шығады. Мына жердегі пеш, аварийный пеш және стенный пеш. Былай көтерілсеңіздер, лестницасы жылтыр екен. Екінші қабатқа көтерілген кезде суға барлайық бірінші. Және мына жақта санузел тағы да, туалет, ваннасы. Және былай қарай балкон. Толық жасалмаған, жасасаңыздар болады. Лестницасы, жоғары қарай мансартқа кететін. Мансарттың төбесі жабық тұр. Тік жүрсеңіздер, мына жағында спальный бар. Биіктігі 2,5 екен. Мына жағындағы терезе, парабойлар чугунный. Және былай қарай бұрылсақ. Үлкен комната екен. Бұны енді спальня қылсаңыздар болады. Үлкен дәу комната екен. Ар жағынан жақсы вид көрсетеді. Және келесі комнатамен. Бұл детский комната. Бұл жағында балкон бар. Бұл жағында да балкон бар. Көрші үй. Көтерілген бойда сол жағыңызда бағанағы санузел. Және мына жағыңызда ашылмай тұрған сол балкон. Тігінен жүрсеңіздер, детский комната. Мына жағында балкон бар. Бағанағы балкон. Мына жағына спальня. И мына жағында тағы бір спальня. Бұл үй садикке де болады. Тағы да неше түрлі коммерцияға қолдансаңыздар болады. Жақсы планировка. Егер үй ұнап жатса, төменге айтыңыздар.